Туберкулез ауруы бүгінгі қоғамның өзекті дертіне айналды. Мамандардың айтуынша, ауруға шалдығатындардың басым көпшілігі 20-мен 40 жас аралығындағы еңбекке жарамды адамдар екен. Қазіргі уақытта облысымызда бұл дерттің алдын алу, емдеу шаралары бойынша қарқынды шаралар атқарылды. Бүгін облыс әкімдігінде денсаулық сақтау басқармасы мен туберкулезге қарсы диспансер мамандары жасалып жатқан жұмыстар барысымен таныстырды. Туберкулез ауруын алдын алу, анықтап емдеу елімізде кепілдендірілген тегін медициналық көмек шеңберінде жүргізіледі. Мәселен, өткен жылы дертке шалдыққан азаматтарды емдеу және әлеуметтік көмек көрсету мақсатында 47,7 миллиард теңге қаржы бөлініпті. Науқас адамдардың қатарын азайту мақсатында аймағымызда кешенді шаралар жүргізіледі. Соның нәтижесінде Павлодар облысының көрсеткіштерінде жағымды динамика байқалады. Заболеваемость области снизилась на 8,3%. Соңғы жылда Павлодар облысында туберкулез аурушаңдық көрсеткіші 8,3%-ға төмендеді. 2019 жылдың қорытындысы бойынша облысымыз республика бойынша 11-ші орында тұр. Басқа он аймаққа қарағанда аурушаңдық белгісі бізде төмен. Атырау, солтүстік Қазақстан, Қостанай, Маңғыстау, Қызылорда, Ақмола, Ақтөбе, шығыс және батыс Қазақстан облыстарында ауруға шалдыққандар саны өршіп тұр. Қазақстан занимает 11-е место. Павлодар облысы бойынша дертке шалдыққандар саны қалалық жерлерде көп. Барлық аймақ тұрғындарын есептеп келгенде, туберкулез ауруының 77% Ақсу қаласында, Екібастұзда 17% болса, Павлодар қаласында бұл көрсеткіш 51%-ті құрайды. Ауруды алдын алу үшін облысымызда қала және аудандарында науқастарды мәжбүрлеу емдеу мекемелері жұмыс істейді. Әсіресе Ақтоғай ауданында құрт ауруымен ауыратындар өршіп тұр. Ондағы көрсеткіш 98%-ті құрайды. Одан кейінгі кезекте Железин, Павлодар, Успен, Шарбақты аудандары тұр. Мамандардың айтуынша, ауылды жерлерде науқастардың көбеюі тұрғындардың уақытында скринингтік тексерістен өтпеуінен болып тұр. Аурушаңдық өршіп тұрған аудандарда мониторинг жүргізілді. Соның нәтижесінде көбінесе босқындар, үй-күйсіз жүрген және алкоголизмге шалдыққан адамдар туберкулезді жұқтырады. Страдающих алкоголизмом и без определенного места жительства. Аурушаңдықтың өсуінің тағы бір себебі ауылдарда қажетті кадрлардың жетіспеушілігі мен флюорографиялық аппараттардың істен шығуы. Мәселен, Ақтоғай ауданындағы құрылғының тозығы әбден жеткен. Жаңа аппаратты сатып алу 2021 жылға жоспарланған. Бұл проблеманы шешу үшін арнай көршілес жатқан аудандармен бірігіп жұмыс істеу тапсырылды. Ақтоғай район. Вам дается поручение, чтобы вы эту проблему решили. В ближайшее время у вас есть Иртышский район, там соседи, есть город Павлодар. Организовывайте транспортный выезд, если необходимо, собирайте там автобусом или как, не знаю я, но вы проблему должны решить в этом году. Вы не можете ждать до 2021 года, пока дальше у вас пойдет рост по туберкулезу. Жиында денсаулық сақтау саласының мамандары құжаты жоқ азаматтарға әлеуметтік көмек көрсету және науқастарға төленетін жәрдемақының көлемін ұлғайтуды ұсынды. Бұл мәселелер басқарма басшыларының назарына алынатын болады. Ауру дер кезінде анықталып, тиісті ем-дом жасалса, туберкулезді толық емдеп жазуға болады. Сондықтан ауруды асқындырмай, емделуші адам дәрігердің нұсқауларын бұлжытпай орындауы тиіс. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпаратынша 2003 және 2016 жылдар аралығында туберкулезді ерте анықтады. Сақтап емдеу нәтижесінде әлем дәрігерлері 53 миллионнан астам адамның өмірін сақтап қалған. Әйгерім Бозымбаева, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.